Сонымен қатар бүгін мемлекет басшысы бір қатар азаматқа жоғары әскери атақ пен шен берді. Генералдар қатары жаңа офицерлермен толықты. Қасым-Жомарт Тоқаев құзырлы мекемелердің басшыларына әлемдегі ахуалдың күрделі екенін еске салып, ел қауіпсіздігін сақтау аса маңызды міндет екенін атап өтті. Сол себепті арқаны кеңге салмай, барлық салада темірдей тәртіпті сақтау қажеттігін айтты. Президент әскерді заманауи қару-жарақпен және жаңа техникамен қамту ісіне ерекше көңіл бөліп отырғанын жеткізді. Ал қарулы күштердің әлеуетін арттырып, ел тыныштығын күзеткен сардарлардың жағдайын жақсарту жұмысы мемлекеттің басым бағыттарының бірі болып қала бермек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев, Еуропалық комиссияның президенті Урсула фон дер Ляйенмен бейнебайланыс форматында кездесу өткізді. Әңгімелесу барысында Қазақстан мен Еуропадағы арасындағы кеңейтілген стратегиялық серіктестікті дамыту жайы талқыланды. Сауда экономикалық, инвестиция және көлік логистика салаларындағы өзара іс-әрекеттерге ерекше назар аударылды. Премьер-министр Әлихан Смайылов та президент атынан бірқатар мемлекеттік орган мен компания қызметкерлеріне мемлекеттік награда табыс етті. Парасат орденін ұлттық экономика министрінің бірінші орынбасары Тимур Жақсылықов пен ақпарат және қоғамдық даму министрінің орынбасары Серік Егізбаев алды. Әділет министрі Қанат Мусинге құрмет ордені табысталды. Тағы бірнеше саланың жауапты өкілі ұлттық мереке қарсаңында марапатталды.